әлсер көрермен. Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармониясының әншісі, халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты Ақсұлу Жұмалиеваның «Әнмен егіз жүрегім» атты концертін қабыл алыңыздар. Добрый вечер, дорогие наши друзья! Мы рады приветствовать вас в вокальной музыке лауреата международных и республиканских конкурсов Сарийской областной филармонии имени Гарифуллы Курмангалиева Ақсұлу Жұмалиевой. Ән адамзат құрдасы, ән адамзаттың мұңдасы, ән сергектік серігі, ән ғашықтың сырласы, ән еңбектің жолдасы, ән жауынгер қолбасы, ән шаттықтың жорасы, ән таланттың олжасы. Иә, ән таланттарға қанат бітіреді. Ән тыңдаған адам жаны серігі өмірге ғашық болады. Әнді жанына серік еткендер өмірдің биік шыңына шығары сөзсіз. И сегодня, дорогие друзья, нас ждет встреча с певицей невероятного обаяния, искренности, душевной теплоты Ақсұлу Жұмалиевой. Каждая встреча этой удивительно талантливой артистки со зрителями – это своего рода приношение, которое приносит радость и наполняет наши сердца самыми добрыми и прекрасными чувствами. Творческий диапазон ее поистине весьма разнообразен. Это и арии из известных опер, оперет, песни современных композиторов Казахстана, знаменитые романсы и, конечно, прекрасные народные песни. Ендеше қарсы алыңыздар. Сахнада бүгінгі кеште өзінің әсем дауысымен сырлы сазға бөлейтін Ақсұлу Отарбайқызы Жұмалиева.
Прекрасный голос, как удивленный свет, то ласковый, то страстный. Он вечер дарит и рассвет, чарующий, прекрасный. Незримо в душу попадет, и, возбуждая чувства, всех за собой уведет волшебный мир искусства. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Иванов атындағы облыстық филармония әншісі, халықаралық, республикалық конкурстардың лауреаты Ақсу Жұманиеваның әнмен екі жүрегім атты концерті аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңыз үшін ризашылық білдіреміз. Дорогие друзья, наш концерт подошел к своему завершению. Мы желаем вам вдохновения и успеха в ваших делах. Будьте здоровы, любимы и счастливы. И спасибо, что сегодня были с нами. До свидания, до новых встреч.